университеттер рейтингі ақында мағлұмат беруден бастамақшымын бүгінде көп айтылыа айтылып жатыр естіп жүрген шығарсыз демек әр жылы дүниежүзілік университетлердің рейтингі шығарылады халықаралық тапнн солардың біздердің мемлекетімізде таныылатынлардың бірі qs world university Rankings яғни со uh, so, uh, шөлкемнің ә, рейтингіне мың университеттің қатарына кірген университетте оқитұғын болсаңыз егер сол университеттің дипломы қолыңызда болса қандай жеңілдіктері бар яғни ә, бұл сайтта ақында мағлұмат беріп кетейін яғни гуoглға qs World Ranking деп терсеңіз мынандай сайт ашылып келеді бұл сайтта сіздер нені көруіңіз мүмкін яғни осо екі жыл университетлер рейтингі көрсетіп берілген бірінші орында бүгінгі күнде Massachusetts institute of technology яғни united states унивси яғни ақш тағы массачусттс университеті бірінші орынды иелеген екен екі мың жиырма жыл үшін енді 2023 жыл жумағы бойынша есапланып 2024 жылға рейтинг шығарылады А екінші орында университе <coughs> of cембридж кембридж университеті оксфорд университеті үшінші орында барлық тізім көрсетілген яғни ләжі барынша топ мыңлыққа кіру үшін университетте оқуға әрекет ету керек шет мемлекетте себебі егер сіздің қолыңызда топ моңыққа кіретін университеттің дипломы болатын болса өзбекстанға қайтып келіп жұмыс істеймін десеңіз яғни әрбір шетелде оқып келген студент дипломын настирификация қылу бар нызамда настирификация деген нәрсе не зат яғни сіздің мемлекетіңізде бұл диплом тән алынуы үшін құжетлестіру яғни егер топ мыңыққа кірсе сіздің дипломыңыз ешқандай машқаласыз тез а, настификация қылынады әм сіз жұмысты тез уақытта бастасаңыз болады егер топ моныққа кірмей жағдайда сіз настификацияға тапсырғаныңыздан кейін сізден қосымша емтихандар тапсыру талап етіледі бұл көбірек уақытты алады яғни және сіз өту өтпеуіңіз белгісіз сол үшін топ мнқа кірген университетте оқуғакі ләжі барынша топ бес жүздікке кірсе топ үш жүздікке кірсе топ үш жүзлікке кірсе жүде жақсы себебі біздердің мемлекетімізде бүгінгі күнде міне стапсо нызамды оқып беріп көрсетпекшімен нызамда не делінген ә, демек егер сізде топ 300 жүздік бес жүздікке кіретін университеттің диплом болатын болса айлығыңызға қосымша үстеме қақылар төленеді демек өң, бұл нызамаында өзбекстанның ресми сайтларының көбісінде тапсаңыз болады яғни шетел мемлекеттерде оқып келген топ рейтингниерситетерге төленетіін хақы деп қойсып берсеңіз болды тауып береді міне газета ауызда шығарған хабардан таудым айтып берейін сіздерге яғни бұда не делінген егер сіздің оқыған университетіңіз халықара рейтингта бірден жүзге шекем яғни бірінші орыннан жүзінші орынға шекем аралықта болатұғын болса кірген болса демек сізге үстеме хақы сипатында базовый сақының отыз есесі қосымша үстеме ақы төленеді яғни тоғыз миллион сом егер бакалаврда оқасаң, оқыған болсаңыз ал магистратураны тамамдап келген болсаңыз осо базовый сақының қырық есесі яғни он екі миллион сом айына үстеме ақы сипатында қосып төленеді ал егер іліми дәреже phd дәрежесін жақлап келсеңіз базовый ісақының жетпіс бес есесі яни 22,5 млн сом айына үстіме хақы ет қосыл еді. бұл үлкен суммалар, жақсы, яғни yani, сіздің айлығыңыздан бөлек үстіме хақылады олар. демек, одан кейін егер халықара рейтингін 101-300 іші орлар аралығында болатынын болса, демек, базовый сақынның 20 есесі 6 миллион сом, магистратура үшін 30 есесі 9 млн сом, PhD үшін, demek, 6 есесі 18 млн сом қосымша сақ А егер сіздің университетіңіз 301 500 бес жүзінші аралығында болатұғын боса, демек бакалавр үшін 15 есе 4,5 жарым миллион магистратура үшін 20 есе 6 миллион ә, одан кейін ә, e, PhD дәрежесі болса егер 50 есесі 15 бес миллион үстеме ақы қосып төленеді демек бұл ә, не үшін үкіметіміз бұндай нысамарды шығарған себебі шетел тәжірибесін өзіміздің мемлекетімізге енгізу яғни шетелдегі топ университеттерде білім алған тәжірибелі жас кадрларды мемлекетімізге шақырып сол жерде жұмыс істеуге мотивация беру спатнда бұл жақсы әлбетте и демек ұндай имканияттардан пайдалануға әрекет ету керек деп ойлаймын ал енді топ 500 жүздің ар жағы мыңлыққа шекем ондай үстема ақы белгіленбейді бірақ бәрібір сіз үстеме ақы алмасаңыз да топ мыңлықтың дипломы болса демек қандай мүмкіншіліктер болады жұмысқа кіргенде ешқандай ыы қиыншылық болмайды сізді жақсы күтіп алады құрметіңіз болады һәм жаңағы настификация алғанда ешқандай машқала болмайды демек ләжі топ жүзлік ә, үш жүзлік бес жүздік ең болмағанда топ мыңлыққа кіретін университетте оқуға әрекет етін шетелде оқымақшы болсаңыз енді мен оқыған өзім оқыған джон бук университеті бұл рейтингта қандай орында жүргенігін көрсетпекшімін топ мыңлықтың ішінде біздер оқыған жылдарымыз бұл университет бұл рейтингта бес жүз жетпісінші орындарда жүретіын еді енді әр жылы өзгеріп тұрады бес жүз елу алты жүздің арасында жүреді бүгінде мысалы үшін ол сіз оқымақшы болған университетті тексеру үшін мен айтқан қазіргі сайтқа кіруіңіз керек болады яғни qs world ranking сайтына кіресіз сөйіп қаласеңіз бірмен бір көріп шықсаңыз болады тізімі берілген қайсы университет нешінші орында тұр маса тез тауып аламын десеңіз университеттің атын мына поискқа жазасыз яғни мысалы өзімнің университетіді жазамын John Book National University. Бүгін күнде міне QS рейтингта 2024 мың жыл үшін 721 жүз жиырма алған екен демек алдыңғы жыллардан сәл ә, төмендеген себебі ә, университетілі қатты де жарысады әр жылы таза жаңалықтар қылады сол демек орын өзгеріп барады ендігі жылы мысалы қатты әрекет етсе бесжүктің ішіне кіруі мүмкін болмаса ман шығып кетуі мүмкін демек өзгеріп тұрады бұл нәрсеы бұл нелерге қарап бағаланатын да бұл сайтта айтылған барлығы яғни yani, университетте міне мына жерде қайтып бағалану критериясын көрсетіп кетілген яғни yani, демек атабек аға жақсы түсінеді бүгінгі күнде қарақалпақ мемлекетінің ә, мемлекеттік университетінің рейтингін көтеруде үлкен үлес қосып атырған адамдардың бірі атабек да? алиев ұстазымыз демек нелерге қарап бағаланады академик репuтaшion демек оқу барысындағы ә, істеген іслері есапқа алынады эмплойер репутейшion олар жұмысшыларының демек жұмыс көрсету көрсеткіші бойынша факуlty st факультеттер студенттер саны citation per faculty, яғни цитата яғни сіз жазған іліми мақала болсын сіздің со жазған ә, тезисіңіз болсын содан жүзі университетлері алымлары пайдаланса бұл демек сіздің университетіңіздің рейтингіне өзіңіздің рейтингіңізге жақсы әсер етеді инternational faкулти ratо яғни yani, халықаралық студенттердің факультетлердің болуы одан кейін international student Ratio, демек бұл университет, сіздің университетте шетелдік студенттердің келіп көп оқуы демек сіздің университетіңіздің рейтингін асырып береді international research network яғни халықаралық іліми зертлеу алып бару байланыслары орнатылған болса Employment outcomes сіздің бітірушілеріңіздің жұмысқа орналасу дәрежесі жақсы болса Sustainability, тұрақтылығы яғни университеттің рейтингінде бірден көтеріліп бірден түсіп кетпей бір тегіс жақсы орында жүруі барлығы есапқа алынып жылдық ә, отчет шығарылады кейінгі жылға ә, дүниежүзілік рейтингте орны белгіленеді ә, сондай нәрселерге тбар беріледі демек көп, біз, біз оқыған джон бумлли университеті көп жылдардан бері топ ішінде кележатырты жақсы университетлердің бірі и және ә, бұндай топқа кіруінің жақсы жері ертең сіз ә, университетке тапсырғаннан кейін о қабылданғанңыздан кейін сізге университет оқуға қабылданғанңыз ақында хат жібереді документ құжет жібереді сол құжетті алып сіз елшіханаға визаға документ тапсырасыз елшіханада көріп шығады сіз қайс университетке кірдіңіз демек сіз кірген университеттің рейтингі жүде жақсы болатын болса виза беруде машқала болмайды сізге а ә егер сіз тапсырған университет топ мыңыққа кірмесе яғни оған тапсырған оқушылардың көпшілігі оқымай нелегал болып жұмыс істеп кетіп қалған болса демек сіздің виза алу ә, мүмкіншілігіңіз да пәс болады сол үшін ләжі барынша шетке тапсырғанда ә, абыройы жақсы рейтингі жоғары болған университетке тапсыру керек так <coughs> топ мыңлық университеттер ақында информация бердім джон милли университетінің бұл топ мыңлықта қандай орында кележатырғаны ақында айтып өттім енді университетіміз жақында қысқа, қысқаша ролик бар яғни yani, университет мен оқыған университеттің көрінісі қандай болған соны бір көргеннен кейін сол университет тарында қосымша мағлұмат беремін ютубтан әзір бір видео қойып беремін мен эран көрініп тұрыпды май атабекан көрініп тұрды

такбір минут так бұл видеоның қойылғалы бері 3000 мәрте көрілген екен 3000 мәрте өзі жақында қойылған видео бұл университет бойынша қысқаша кампусларын таныстырған енді көріп университеттің кампусы бір қала сипатында үлкен болады яғни ішінде автобустар машиналар кіріп шығып жүре береді жuda қолайлы өзі корея республикасының табиаты жuda гөзал маған ұнайды университеттерінде жаратылған жүда комфорт дәрежесіндее қолайлықтардың бәрі орнатылған 24 сағат библиотекалар ашық болады қарасеңіз түнде сабақ оқимын десеңіз мүмкіншіліктері бар қамма мүмкіншіліктер жаратлған студенттер үшін қолайлыбар бұл университеттің маған ең ұнайтыған тернің бірі оның моттосы яғни бұның моттосы қандай мотто дегені шиара дейміз ба яғни freedom justice creativity деген ііі мотоны қойған яғни бұл дегені фридом еркінлік джастис деген адалат хақиқат креативити креативность жаратаушы яғни ыыы ілімде ең ақметлі нәрселер бұлар енді біздердің университетімізде ондай моттомыз жоқ шығар иә атабек аға университетте мото қойылмаған шығар біздерде мен мағрипат іздер едім мотто сипатында алсақ болады ма жазылған ердақ бабамызды демек енді салыстырып айтып кететін болсақ біздермна университет құдай әрекет етіп жатырты топ рейтингларға кіруге бірақ тілекке қарсы біздер оқыған уаларда моттода айтылған нәрселер жоқ еді десем болады себебі еркіндік шекленген сәл еркін киіну сондай шекілеулер бар ол қарап тұрсаң шет мемлекеттерде ондай форма деген жоқ өзің қалаган киімде оқуға барасың қолай одан кейін ыыы хақиқат Растанам адалат бар десе болады яғни оқыған адамға зор scholarshiплар грантлар ажыратылады демек сіз жұмыс істесеңіз сізді қолдап қуатлайды одан кейін креативити сіз қандай да бір жаңа идеяларыңыз болса мүмкіншілігіңіз бар оны әмелге асыру біздерде университетте құдай қаласа бұндай мүмкіншіліктер туып келмек әсте бұл білім алуда ең керекті нәрселер так енді ендігі мына бе университет тақында мағлұмат бердім грант қалай оқыдым аында жауап берейін иә демек қанша қаражет көп адамға біздерде қаражетлер қызық дұрыс бұл мақсат емес шетелде оқу көп қаражет талап етеді енді біздер өзі кореяда оқу үшін екі жол бар да оқуға тапсырудың екі жолы бар бір жолы өзіңіз университет сайлап университет грантына тапсыруыңыз мүмкін екінші жолы мемлекеттік грант ажыратылады яғни корея мемлекеттік гранты gks яғни yani global korean Scholarship. бұрынғыда демек kgsp деп айтылатын еді енді korean government scholarship system деп айтылатын еді қазіргі күнде gks деп айтылады бұның несін көрсетіп кетейін gksтің сайты бар мен гуглға поиск берсеңіз сол арқыа толық мағлұмат ала аласыз мен сіздерге қазір қысқаша айтып өтіп кетемін демек гуглға гкс колоршип екі мың жиырма төрт деп поиск берсеңіз мынандай страница ашылады мына үстіне бассаңыз демек <coughs> сайтына кіреді бұл сайтта демек толық мағлұмат беріледі қашан тапсыру керек қандай құжаттер талап етіледі барлығы бірме бір айтылған керек болса демек гайд буклары бар ішінде скачать етіп алып сол бойынша міне мына жерде you can download the important documents application guidelines application for uh, faq яғни yani aни фреquently asked questions from links given as a яғни мына линкке бассаңыз аpplиcatшoн гайдты тартып алып демек да сәнелері көрсетілген қандай құжатті қашан тапсыру керек қайтіп тапсыру керек бәрі көрсетіп берілген демек мен қазір қысқаша мағлұмат беретін болсам яғни yani, бұл грантты ұтып алу үшін сіз ә, бұл оқуға шеке мысалы университетте бакалавр атыр, ө, жақсыз, ә, мектепте, оқ, оқып жатырып неге магистрға тапсыра жатсыз я болмаса бұ мектепте колледжде оқып лицейде оқып бакалаврға тапсыра жатсыз ба осы күнге шекемгі, демек академик рекордыңыз қаралады сіздің ә, білім алу дәуіріндегі жетіскендіклеріңіз ә, демек қандай халықаралық нелерге қатынастыңыз семинарларға болсын қандай жетіскендіктеріңіз бар оқу дауымында бағаларыңыз бәрі көріп шығылып демек ә, сізге грант ажыратылады ажыратылмайды сол шешіледі сертификаттарыңыз яғни ә, тіл білу ә, ең ақырғы оқу орныңыздағы бағаларыңыз яғни ә, gpa деп айтылады gra point average яғни орташа балл шығарылады соның жоғары болуы талап етіледі енді біздер бірақ бұл жолдан бармадық неге себебін айтып кетпекшімін яғни гкс аққында біздер кеш мағлұматқа ие болдық біздер уже бітіруге таман гкс ақында мағлұматқа ие болдық уже оған шейін біздердің бағаларымыз расын айтқанда университетте оқығанда онша бағаға қызықпадым рас өзім оқып төрт алып жүре бергенмен төрт болғанда кейн система мұғалімдеріміз төрт қойса ем жетпіс бір баллды қоя берген екен кенен түсіндік оны мысалы үшін бүгінгі күнде төрт бақа алу үшін жетпіс бірден неше тоқсанға шекем аралықта бал алуым керек дұрыс па сізге мұғаліміңіз 80 балл қойса сексен бес балл қойса төрт бағасын аласыз да жетпіс бір бағасын жетпіс балл қойса төрт бағасын аласыз бірақ бұл ертең grand ә, point great point average, яғни yani gpa шығарған кезде тәсір етеді балдың төмен болуы gpтің төмен болуына алып келеді да енді бұл грантты ұтып алу үшін бағалар ләжі барынша жоғары болу керек тоқсанның ар жағында жүру керек ал менің ә, ұлымалы бакалавр бітіргенде gpм жүзден жетпіс сегіз процент шыққан бол деген төртлік системадан үш дегенді білдіреді яғни yani, төрт ә, баллдық шкалада үш ә, дегенді білдіреді онша жеткіліксіз и және тапсырып көре беруге болады бірақ бұнымен шектеніп қалмау керек бірақ сіздің грантты ұту мүмкіншілігіңіз азлау болады да басқа демек бәсекелестеріңізбеен қиынлау болады біздер бұған тапсырмауымыздың себебі біздерде біріншіден жаңа айтқандай бағаларымыз сәл төменірек болды университеттегі одан кейін сертификаттарымыз бірақ жақсы еді сертификат балалары жоғары еді и о, бұған көп уақыт керек яғни бір жыл дауомында екі жыл дауамында сол тапсырып ізінде жүру керек и, и, и бір жағынан мен университет уақығында расын айтсам ондай а, қатты активист студент емес едім онша ііі сертификат басқа тәдбірлерде сертификатлар болмағаннан кейін о, бұда өзім сынап көруді едім расын айтсам бірақ а, болады әрекет етіп көруге тәуекел мүмкін өтіп кетуі мүмкін бұл гранттың жақсы тарефтері сізден ешқандай қаражет шықпайды демек бұл грантты ұттыңыз ба сіздің оқуға ә, сол кореяға бару келу билетлеріңіз ол жақта жасауыңыз оқуыңызға стипендия беріледі ешқандай сізден бір тиын пұл шықпайды а, ең ә, жақсы номер один грантлардың бірі кореяда біздерден қарақалпақтан оқып жатырған қыздар көп жүде санабар эльмира деген қыздар бар яғни ютубта инстаграмда көріп оларды демек бақылап барсаңыз көбірек мағлұмат аласыз себебі бұл жолдан барып практикада көрген да мен енді бұл процесс практикада көрмегеннен кейін бұл бойынша анық толық мағлұмат бере алмаймын бірақ мына сайтта барлығы нөлден бастап үйретілген не қылу керек қандай уже тапсыру керек керек болса қосымша информация аламын десеңіз жаңағы ә, қызлдардың ә, несін страницаларын профилдарын тауып іздеп ә, олардан сұрасаңыз олар жауап береді ә, жәрдем береді енді біздердің екінші жолымыз университетке тапсырған біздердің сайлаған жолымыз қандай бұнда демек біздер университеттің өзін табамыз әрбір университеттің демек интернетте сайты болады официальный сайты міне мысалы үшін өзімнің оқыған университеттің официальный сайтын көрсетіп кетемін қарасаңыз міне университеттің атын жазып поиск берсеңіз оның официальный сайты ашылып келеді әрбір университеттікі бар к қиын емес та интернетте тұрыпты бәрі ең демек home pейgда бірінші страницада admissions деген бөлім болады міне ешкіммен көрсетіп жатрпаймын яғни admissions, қабылдау дегенді білдіреді сол бөлімге кірсеңіз демек admissions бөлімінде төменде міне applications демек тапсыру бойынша мағлұматтар берілген университетке қалай қайтып қашан тапсыру керек не тапсыру керек бәрі айтылған ингліс тілін білуіңіз керек болады я болмаса сайт страницаны рус тіліне переводт алсаңыз өзбек тіліне переводтасаңыз да болды демек мына жерде міне жиырма төртінші жыл баһарғы семестрге қабылдау бойынша мағлұмат берілген контактылар қалдырған кімге хабарласу керек жmilдан жазасызба телефоннан звонит етесіз ба бар application, хүшетлер, онлайн апликейшн документлер құжеттер онлайн тапсырылады міне сайтлары берілген демек ә, тапсыру мүддетлері көрсетілген өзі және бір мәрте мағалұмат айтып кетейін кореяда оқу үшін тіл курсы деген бар тіл курсы яғни тек қана ә, үш айлық алты айлық, айлық подкурстар бар тіл үйрететін ода тек сертификат беріледі диплом берілмейді тіл курсына жылына төрт мәрте қабылдау болады төрт маусым демек әрбір маусымға екі үш ай бұрын документ қабылдау басталады мысалы баһарде оқи жақсыз ба қыста құжетіңізді даярлап бастайсыз демек applicatioн яғни қабылдау басталғанда тапсырасыз енді бакалавр магистр оқитұғын болсаңыз жылына екі мәрте қабылдау болады баһарге һәм күзгі семестрға демек бахарі семестрға оқуға тапсыру үшін баһарде оқуды бастау үшін қыста уже қетіңіз даяр болып құжет тапсыруды бастауыңыз керек демек бұл сайтта міне көрсетілген төлемдері уақыты не қылу керек бір бірме бір айтылған бәрін оқып шығу керек демек әр семестрға екі раунд қабылдау болады бірінші раунд ертерек болады екінші раунд кейінек болады ертерек тапсырған жақсы бола береді одан кейін admission guide сізге жол жорық көрсететұғын файлдарымыз сы сайтта тұрыпты мінекей ізбес кітапшасын шығарып алып пдfа қағазға шығарып алып оқы үйре шығу мүмкіншілігі бар онлайн сайтқа жүклейсіз айтылған құжетілерді сөйтіп университет көріп шығады бірінші ә, университет оқуға қаб қабылдағанда екі процесс болады яғни yani, бірінші сіздің құжеттілеріңізді скрининг қылады бағалайды сіздің ә, дипломдарыңызды көріп шығады бағаларыңызды көріп шығады сертификаттарыңызды көріп шығады жетіскендеріңізді көріп шығады мотивейшн тер ыыы демек оқуға тапсыру мақсатыңыз не бітіргеннен кейін не істемекшісіз соларды көріп шыққаннан кейін университет сізбененәует сәубет қылады яғни онлайн скайптан звонок кетуі мүмкін сондай зумнан шығуы мүмкін болмаса құр звонок кетуі мүмкін сізбен сөйлеседі профессорлар демек осы уақытқа не істедің неге біздердің университетті сайладың мақсат не оқығаннан кейін бітіргеннен кейін не істемекшісің бәрін түсіндіріп бергенңізден кейін демек сізді қабылдандыңыз я болмаса қабылданбадыңыз айтылады қабылданғаннан кейінгі процесс демек уже виза алу бөлек бөлек болады университет қабылдау басқа процесс университет қабылдағаннан кейін сізге қабылданған сақтында құжет жібереді сол құжет арқылы сіз визаға елшіханаға документ тапсырасыз елшіхана сіздің құжеттілігіңізді көріп шығады бағана айтқанымдай сіздің университетіңіздің рейтингі көріледі яғни сіздің университеттің рейтингі жақсы болса сізге виза беру мүмкіншілігі жоғары болады рейтингі жаман болса ә, және біздердің мемлекеттен барып оқыған оқушылардың ә, тарихы қандай біздердің студенттер мысалы бар ол көп басқа затлар жұмыстармен істеп кетіп тастап қойып бағалары төмен болса нелегал болып шығып кеткен болса демек сіз виза алуыңыз қиын бола береді сол үшін әрбір ә, студент студент кетерінде үлкен жауапкершілікті мойнына алып кету керек тек қана өзін ойламастан яғни көп көрдік ііі ә, студенттер ақшаға қызығып оқуды тастап кетеді бірақ бұл бәрібір жақсы емес ә, неге біріншіден сіз ыыы ә, тар, тарихыңызда қалады кейін қайтып бару мүмкіншілігіңіз жүде төмен болады басқа мемлекеттерге шығуысам қиын болады енді қолыңызда дипломсыз қайтып келесіз дұрыс көп пұл тауып келуі мүмкін бәрібір бірақ ыыы ә, бір күні бол таусылады ә, лучше білім алып диплом алып һәм жұмысам істеп екеуіне ем үлгеруге бар мүмкншілік бар сәл қиын болады бірақ ә, сондай еткен жақсы деп ойлаймын бүгінгі күнде мысалы мен қуанамын оқуды бітіріп келгеніме қолымда диплом бар қашан кореяға барып қайтатан оқуымды дауам етемін десем маған ешқандай қиыншылық туымайды басқа шет мемлекеттерде оқимын десем демек менің тарихым жақсы оқуды бітіріп нормально тыныш жүріп оқып келгенмін енді нелегал болып қайтып келгелі азір өкініп жүр таныстарыман бар демек ондай қылмауым керек екен деген өкінгенлерм көп сол үшін маслахатым шетелге оқуға барыңыз ба оқуды бірінші орынға қою керек саяхат қылу керек дұрыс уақыт болады оған мүмкіншілік болса жұмыс істеп қаржым топылау керек бірақ оқуды тасламаған қалды. сол маслахат берген болар едім және не айтып өтсек болады универси енді жаңағы гкс деген мемлекеттік толық грантты ұта алмасаңыз ямыса оған тапсырмай біздердің жолдан барсаңыз демек төлемдер қандай болады сіз университетке қабылданғаннан кейін олар сіздің ә, бағаларыңызға сертификат дәрежеңізге қарап тұрып контракт төлемнен неше процент скидка қылған яғни сколаршип қылып бергенін айтады бірінші семестрға әдетте көбінше елуден бастап береді елу проценттен бастап елу жетпіс сексен біреулер жүз беруі мүмкін университет өзінің экономикалық жағдайынан келіп шығып белгілейді ғой А, мысалы мен маған ә, тапсырғанымда университет рейтинг балым 100-ден 78 болған, 78 балл болған, IELTS-ім 7.5 балл, қосымша топик 2 екінші дәрежелі сертификатым болған. Соларға қарап, ұлыма 60% мөлдерінде scholarship берді. Бұл дегенімен, мен тапсырған факультеттің ә, бір семестрға контракт төлемі 2600 доллар атырапында болған, 2500 доллар атрафында. 2500 доллар болса, соның 60%-ын мен школшип қайтарып төлемеймін оның үстінде қалған төлеймін где то бір бір мың екі жүз доллардай төлегенмен б алты айға бір семестрға баста енді бұл кетерде қиындау болады бірақ ол жаққа барғаннан кейін алты айға бір семестрға ол сумманы төлеу ешқандай масқала болмайды себебі сіз қосымша оқудан тысқары уақытларда жұмыс істеу мүмкіншілігіңіз болады а, а, бірақ ә, жақсы жері шетел мемлекеттеріндене бахаға қарап қайтып оқығаныңызға қарап кейінгі жылға кейінгі семесторға сколои ажыртылады біздерде әзір мысалы үшін бір бюджет болып көрдің ба бюджет болып бітіріп кетесің контракт болып көрдің ба контракт болып бітіп кетесің иә ол жақта ондай жоқ мысалы үшін бірінші семестр сен қайтып оқыдың қандай бақалармен жұмақладың соған қарап тұрып кейінгі семестрға грант ажыратылады біздер барған кезімізде жүде ә, актив оқыдық жақсы оқуға әрекет еттік демек мұлі, профессорларымыз жақсы бағалар қойғаннан кейін екінші семестрға яғни алты айдан кейін жүз процент грант берді біздерге екінші семесторда ешқандай төлем олмадық сөйтіп үшінші семестрға енді сәл үйреністік па кореяға еркеледік па азырақ сабақ қалдырып болды ә, болдық дай, ө, ә, бірақ оқуды тастап қоймадық кейін кейін экономикалық жағдайынан келіп шықты белгілеген болуы мүмкін кейінгі семестрға және елу процент грант ажыраы елу процентін төледік бірақ қиналмадық қарасы стоит төлеуге и төлей аласыз да өзіңіз ага. сөйтіп үшінші семестр енді уже ақырғы семестр қой дедік қайтадан оқуды ә, қатты қолға алайық оқыдық төртінші семестрға және жүз процент грант демек екі семестр ешқандай төлемсіз екі семестр ярым ярым төлеммен төлеп оқды төрт семестр оқыдық магистратурада и және кореяда ә, енд шет мемлекеттерде жақсы жері мысалы магистратуран үшін магистратураны бітіру үшін екі жыл оқу керек бакалавр бітіру үшін төрт жыл оқу керек деген нәрсе жоқ яғни yani, кредитный система сізге магистратураны бітіру үшін кредит ажыратылады кредит деген не зат бұл жиырма ә, кредит ажыратылды 24 төрт кредит деген әрбір пән үш кредитке тең демек жиырма төртті үшке бөлсек сегізге тең емес па сегіз сегіз болады иә дұрыс па демек сегіз пәнді мен оқып жауып тамамласам демек мен жиырма кредит топылаған боламын бұл өзіңізге байланысты мысалы мен бір семестрда көп оқып тезірек тамамдаймын десеңіз магистратураны бір бір жарым жылда тамап тастауға болады Яқ мен асықпай оқимын десеңіз азырақ сабақ алып демек төрт семестрде жұмыс луыңызға болады икейнен диплом жұмысы жазу жақсы жері оқу барысында жазып барамын десеңіз ам болады яқ мен диплом туралы ойламаймын бірінші сабақларды жақсылап өздестіріп аламын содан кейін диплом жазамын десеңіз диплом жазу үшін бөлек ә, уақыт ажыратып береді сіздерге яғни бір жыл екі жыл оқу оқу таусасыз сөйтіп тек қана диплом жұмысымен шұғылданасыз біздер таза қанигелік сайлаған үшін өздеріміз бұл ақта шет тілдерді оқыдық ол жақта халықаралық кибер сауда деген таза экономикалық бағдарда оқығаным үшін ә... асықпадық біздер яғни әр семестр алты кредиттен яғни екі пәннен алып, алып өздестіріп оқып түсініп төрт семестрда оқуымызды таммадық сөйтіп болып диплом жазу үшін бір жыл визамыды создырып тек қана бір жыл диплом жұмысымен шұғылландық демек мен магистрді бітіруім үшін дипломды алуым үшін үш жыл уақыт кетті екі жыл кредитлер топлауға сабақтарды өздестіруге бір жыл диплом жазуға демек бұл жолмен яғни өзіңіз университетке тапсыру процесі жаңадай болады университетке тапсырасыз көп шығады қабылдансаңыз айтады қанша грант беретінін айтады кейін визаға ешқана құжет тапсырасыз ешқана виза берсе демек сіз оқуыңызға визаңызды алып кете бересіз оқуды бастай бересіз а, а егер жаңағы мемлекеттік грант тұтатғын болсаңыз ті демек бұл процесс сәл басқашарақ болады демек сізге құжжеілер жіберіледі қожжетілердідемек елшіханаға берген кезде виза шығу мүмкіншілігі жоғары болады себебі ол грантты әркім ұта алмайды да ә, и және қаржетілердің бәрі қапылап беріледі жақсы тариф енді ол қайсысын сайлау өзіңізге байланысты әркім өзінің жағдайынан келіп шығып сайлайды біздер гкс сайлай алмадық себебі біздердің ол уақыттағы жағдайымыз тура келмеді уақытымыз тура келмеді и біздердің қолымыздағы құжетілеріміз тура келмеді екінші жолы сайладық ол жолам жаман болмады жақсы оқып бітіріп қайттық так және неаққында айтамыз ККС хақында қысқа мағлұмат бердім сайттан қалай көру кереклігін көрсеттім Ә, университеттің өзінің жеке сайтында әрбір университеттің атын терсеңіз мынандай да жеке сайты болады адмишнс бөлімінде демек қашан қабылдау болады қандай документтер тапсыру керек адмишн гайдлар беріледі бәрін көріп үйреніп тапсыру мүмкіншілігі бар енді және бір нәрсе қалесеңіз өзім тапсырамын десеңіз да болады ешкімге не өзіңіз таңасыз а екінші жол бар демек консалтинг фирмалары бар екеуінің плюс минус тарифі бар мысалы үшін өзіңіз тапсырсаңыз қажеттілер азырақ кетеді консалтинг фирмаға төлем төлемейсіз бірақ уақыт көп кетеді себебі сіз, сіз бірден білмейсіз ғой бір қате істеп қоюыңыз мүмкін түсінбей қалуыңыз мүмкін сәл жұмыс көбірек енді к қаржетіне қиналмаймын ан десеңіз консалтинг арқылы тапсырғаным жақсы бір жағынан себебі оларда тәжірибе бар сіздерге тезірек нені қайтып істеу керек екенін үйретеді бірақ соған ыыы ә, іс ақысын алады ә, тезірек дкуетерііз ә, даяр болып оқуға тапсырып кету мүмкіншілігі бар екі жолдан өзінің абзалылары бар біздер расын айтқанда консалтинг арқылы тапсырғанбыз себебі біздер оқуды бітіріп жұмыс істеп жүрген уақытымыз еді олақыт өздеіміз істейміз дегенмен уақтымыз сам азырақ болды демек топлап айтқанын топлап тапсырдық консалтингқа олар о аққа байланыс ашып тапсырды бірақ олардың сіздің кіруіңізге ешқандай жәрдемі тимейді расын айтқанда өзіңіз тапсырсаңыз сам сондай таныс білісшілік деген нәрсе бар деп ойламаң просто тек сіздерге жол жолы көрсетіп береді консалтинг тезірекқа қайтіп істеу керек екенін а өзіңіз істесеңіз сол затты істейсіз бірақ сәл уақытыңыз көбірек кетеді да сұраулар болса мархамат <coughs> данияр презентацияңыз жауып тұрса чаттағы ә, сұрауларға жауап берейік егер сұраулар болса бере беріңіз ә, құрметті каналымыз азалар толық информация үшін рахмет Ү -ү ә. Ә, сізден бір зәт сұрай де едім ә, джонбук университеті қайсы қалада жайласқан данияр аха джонбук университеті ә, чолабукто провинциясы джонжу деген қалада жайласқан жонжуда <coughs> жайласқан чахеон деген демек күзетушіміз сұрау берген екен қайсы қалада жайласқан деп демек жауап берді бұған ассалаумағалейкум дейді қандай тілдерде тілдер керек болады рус тілінде сертификат бола ма дейді рус тілінде халықаралық сертификат қ ол тізімде жоқ меніңше кореяда оқу үшін иә ингліс тілі сертификатыңыз ия болмаса корейс тілі сертификатыңыз болу керек жақсы сұрау мысалы үшін сіз ііі оқуды ингліс тілінде оқуды сайлауыңызға болады иә кәріс тілінде оқуды сайлауыңызға болады өзіңіздің қалауыңыз мысалы үшін біздер ингліс тілінде оқуды сайладық себебі біздердің тек арғы шет тіліміз ингліс тілі болған күшлі болған а кәріс тілі онша енді күшлі болмаған ыыы кәріс тілінде оқу үшін ыыы корея яғни топик сертификатының бесінші алтыншы дәрежесі болу керек болмаса қиын болады кәріс тілінде оқу біздерде ол кезде екінші дәреже еді қазір келіп көтерілді төртінші бесінші дәрежедеміз қазір бір ол уақытта кәріс тілінде оқу біздер үшін дұрыс емес еді сол үшін енгліс тілінде оқуды сайладық демек оқу ингліс тілінде алып барылады екеуінің біреуі болу керек иә ielts toful инглис тілі сертификатыңыз я болмаса topic корей тілі сертификатыңыз болу керек демек құрметті тыңдаушылар тіл білу орыс тілі халықаралық тіл болғанымен снг мемлекеттерінде сондай ақ шығыс еуропа мемлекеттерінде м айрым жерлерінде тән алынады айрым жерлерінде оқу курстары бар орыс магистратурада я имею в виду дегенмен азия тарапта шығыс азия тарапта құдла азия тарапта орыс тілін онша білмейді дерлік білмейді десек болады англичан тілі дүниежүзілік тіл болып қалған и курстардың көпшілігі дерлік бір 40% англичан тілінде енді қайсы мемлекетке барғанда да мәселен өзбекстанға келсең ташкентте жүрсең өзбекше сөйлесең бас, басқаша ііі ә, қарым қатынаста болады адамдар тап қарақалпақстанға нөкіске келсе де қарақалпақша сөйлесе басқа адам сіз басқаша қабылдайсыз тап сондай кореяға барсаңыз корей тілін егер біліп баратын болсаңыз корей тілінде оқуды қалап баратын болсаңыз меніңше жақсы сізлерді қабылдайды сол үшін ә, шет тілін білгенде бірінші тіл сипатында англишан тілін екінші тіл сипатында корей тілін үйренген жақсы меніңше дания солай емес па дұрыс екі сұрауым жақсы сұрау және қосымша жауап беріп кетсем қайсы қалада жайласқан деген сұрау берілді жонжу сеул ең жоғарыда картада жоғарыда жайласқан пусан ең төменде жайласқан да а джонжу солардың ортасында жайласқан біздер бірінші барғанымызда біздерден алн алдын барған өзбекстандық студенттермен танысып қалдық енді біздер қызығып сұрадық қандай қала сұраған кезімізде біреу айтып еді бұл бөл жерді ыыы құдайдың нәзері түскен қала деп айтады деді да сөйтіп қайран қалдық е неге жасап көргеннен кейін түсінесіз деді и сөйтіп енді корея теңіз бойында су атырап кө, су көп болғаннан кейін көбінше су басу нелер болып тұрады табиғи қадиселер сөйтіп жаңалықыларды көрсек кореяның ыі ә, жаңағыдай суға жақын қалаларының бәрі су алып машиналар судың астына алып кетіп отырған нелер жама хабарларды естиміз бірақ біздердің қаламыз тынш болатын еді да арлд жайласқан орны жақсы еді яғни ортада тыныш жерде жайласқаны болған үшін демек джончжу қаласы біздердің кореядағы ә, і қаламыста қаламыздай еді да мыал үшін тез тезден қыдырып тұратын едік біздер кореяның бармаған жері мысалы сеул пусан барлық қыдыратын жеріне бардық бірақ бәрібір қыдырып кетеміз екі үш күн кеп шығып кетеміз сол жақта жатып қалу еш машқала емес қолай жатып қалу хотел мотел яғни yani, сауналары бар бір күн қонып шомылып демалып кететін арзан жуда да транспортларм таяр любой время бар бірақ қай қайсы қалаға барсаң жон жоға қайтқымыз келіп тұратын еді өзіміздің нөкс қалаға айтқандай болып та үй үйіміздей болып қалған и Икен, екінші шорау жаңағы шет тілін білу атабек аға жақсы айтты сіз ингліс тілімен тек қана ингліс тілін үйреніп кетсеңіз сіздің ингліс тіліңіз сол оқу барысында университеттің ішінде пайда береді ал енді көшеге шыққан кезіңізде бірақ кәріс тілін білмесеңіз қиын болады себебі көшеде басқа жергілікті халық енгліс тілін біле бермейді түсінуі мүмкін бәрібір сіздемен ол сөйлеспейді ол тілді күн көріс үшін кәріс тілі керек болады бәрібір кәріс тілін үйреніп кетуді етемін и және e, қосымша ә? Ә, реклама сипатында айтып кетейін бүгінгі күнде университеттегі университетте жұмысымызға қосымша шет тілдерін оқытатын ә, оқу орайын ашқанбыз достарымызбен бірге фокус деп аталады университетке жақын ол жерде шет тілдері үйретіледі өзім ингліс тілі корец -тілі қаристілі қаристілі тілінен сабақ беремін қасымдағы балаларым ингліс тілі неміс рус түрік тілдерінен сабақ береді егер кореяға бару ойыңыз болса кетерден алдын ыыы қиналмастан корес тілін азырақ болса үйреніп кетің демек мен жәрдем беремін үйренуге данияр рахмет жауап үшін толық жауап үшін вева деген кореяға барғанғ ұқсайды ол жақтан бар ұқсайды корей тілін білмей білмей барса барсақ яғни енгліс тіліндегі бағдарды сайласақ қандай қиыншылықтар болуы мүмкін жұмыс істеуде күнделікті өмірде бұған жауап бердік оқып жұмыс істеуге үлгереміз мен англичан тілінде сертификатым жеті жарым бірақ та ә, көпшілік корей тілін үйренбесең қиын дейді ә, ә, жасау бұл рас па ал жаңа айтқанымдай ыы ә, сіздің енгліс тіліңіз оқу барысында жүде пайдасы бар бірақ ы ә, оқудан тысқары өміріңіз дан бар ғой жасауыңыз бар демек ә, жұмыс істеуіңіз керек болады кәріс тілін білмесеңіз қиналасыз расы кәріс тілін білген жақсы енді дім ыы ә, күн көре алмайсыз деп айта алмаймын каріс тілін күн көруге болады бар, бірақ қиынырақ бола береді да тіл білген жақсы үйрену керек жұмыс істеуге рұқсат жақсы сұрау студенттерге өзі іы белгіленген сағат мұғдары бар документально яғни нызамды түрде yani, жұмыс істеу оған белгіленген жұмыс орындары бар демек завод басқа ә, көшенің жұмыстарында істеу яғни yani, қадаған етіледі ұсталсаңыз сізге штраф салынады болмаса сізді депорт қылып жіберуі мүмкін өзі белгіленген мұғдарда сағатта белгіленген орынларда жұмыс істесеңіз болады рұқсат берілген ә, кеше тап кеше ғана бір хабар оқыдым кореядан жиырмадан астам студенттер тіл курсында оқып жатырған балалар депорт ә, қылынған бұның е себебі сыда лимиттен ә, тыстары жұмыс істеу ә, жаңағыдай вот виза ә, мәселесінде бір сұрай жақ едім мына жерде сұрау келмеді виза ә. мәселесінде ә, корея елшіханасының сайтына кіреміз меніңше сол жерде aмplicaшн қыламыз және бір сұрау минимум шартлері мәселен счетта неше сом тұру керек яки болмасам ол жерге ә, барған жағдайда масалын квартира болмаса жатақхана тәмеленген болу керек пе қандай жағдайлар жақсы сұрау беріңіз ең ә, демек кореяға оқуға тапсырғанда ең қиын бірі сол сіздің ә, демек банк баланс деп айтылады яғни шотыңыздағы пұл болу керек деген талап бар бұл қандай тіл курсына тапсырушылар үшін ә, жақынға шекем 9000 доллар деп айтылатыненді минимум бірақ кеше жақында азайтылды ол мұғдар қазіргі күнде алты мың жеті мыңдарында балансыңызда пұл бар екендігін көрсетуіңіз керек ал бакалавр магистрға тапсырсаңыз осы уақытқа шекем 18.000 мың атырапында балансыңызда пұл болу керек еді қазір айтты где то он алты болса болады делінген енді бір нәрсе арасын айтсақ көп кшілікте бұл қаражет болмайды бізде болмаған біздер кеткен уақытымызда сәл басқашарақ еді қандай демек қалеген банкте чотыңызда сондай модарда пұл бар екенін көрсетуіңіз керек яғни ол пұл ә, банкте бір күн тұрса жететін еді мысалы үшін өзіңде жоқ па ағайнлеріңнен үйіңде бар затың сатып уақытынша қойып тұрасың сөйтіп банктен бір күн тұрса ертеңіне справка қаласаң міне пәленше төленшеңнің атында пәлен мың доллар модарында шотында пұл бар справканы алғаннан кейін ол пұл шешіп ала бересің оны ешкім алып қоймайды сізден баяғы алып тұрған адамдарыңа қайтарып бересің сатқан затын қайтып сатып аласың ба өзің білесің ғой сол жететіғын ғой бір күндік справкамын жіберсек болмаса сол пұлы бар адамдар жәрдем береді яғни іс ақысын алған алу арқылы пұлы бар адам сізге уақытынша сол бір күнге қойып бергені үшін елу доллар жүз доллар одарында пұл алып қойып беретіді бір жағынан олам жақсы мысалы үшін еш жақтан үшін олам жақсы вариант сөйтіп істейтіін еді енді оны кейінгі уақытта қиынластырды корея үкіметі себебі жаңағыдай нелегалдар санының көбейіп кетуі оқуға барып болып оқымай кетіп қалыжатқандардың зияны тиіп демек сәл нызамдарды өзгертті бүгінгі күнде ә, тіл курсына кететіндер үшін жаңағы модардағы сумма алты мың ба алты мың доллар үш ай мұғдарында тұру үш ай мүддет тұрған болу керек алда мұзатылғаналда ә, бакалавр магистра кететіндер үшін жаңағы айтқан он бес мың он алты мың доллар бір ай дауамында ә, тұру керек бұл дегені өзіңіздің пұлыңыз болса ешкәп өзіңіздің қойып қоясыз бір ай тұрады аласыз кейін пайдаланасыз справканы алып жібересіз ал енді жаңағыдай өзіңде жоқ біреуге ісақы беріп ә, алатұғын болсаң демек қанша көп тұрған сайын олар сізден көп пұл алады яғни бүгінгі күнде мың мың 100, жарым екі мың долларға шекем алып жатырғанын естіп жатпа сол пұлды қойып беру үшін бір айға үш айға ең қиын құжжетілердің бірі бұл одан ә, кейінгі құжжеттілер басқаларының ләжі бар дипломыңдыь ап, ә, апост... апостиль істе десең ол тассиаасаң ол ләжі бар істелінеді бар заттарды істейтсең ең қиыны жаңағы демек банк баланс справкасы сол қиналады адамдар рахмет данияр толық жауаб үшін енді гкс бойынша тапсырғандар корея мемлекеттік грантын грантыны ұтып алғанлар үшін қайб рам еа счетта неше сомтұру керек гксті үшін бұндай құжет жоқ талап етілмейді Ол жайсыпсым сондай еді ау. Әзір. Демек, жуда жақсы, демек, егер сіз грант ұтып алатын болсаңыз, ешбір мемлекет, даже Словакияда да сондай, Еуропаның көптеген мемлекеттерінде хам сондай табылетілмейді. А, так, чатқа келген ассаламу алейкум, Таңыр берген Палешер сізге сәлем айтып отырасыз. ГКС гранты hakkında білгендеріңізде айтсаңыз, көбірек өзгеше инфоларды. так гк haqiнda информациялар то'лық әзір кірген ұқсаyды тап жаңа кірген ұқсайды алишер осы стримнің алды бетінде презентация берді қалай кіріледі қалай толық ма'лuмат берді данияржан кейіnan стримді қайта көруіңізге болады осы каналдан және бір сұрау сіздің фокус, демек, тіл орайы haqida һәм тіл үйренушілер үшін сізден себебі шетелге шығуда тіл үлкен ақметке ие сол үлкен ақметке болғаннан кейін ие болғаннан кейін тілді үйренуде басқаша методтардан пайдалану керек шығар мүмкін біз э'тtibor бермейтін нәрселер бар шығар солар ақында бір аз ә, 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 маз өзіңіздің маслахаттарыңызды жастарымызға студенттерімізге берсеңіз оны yeah, sure. бастамастан ұлдын жаңағы ә, ә, справка бойынша айтуды ұмытпаң кейін ұмытып бұрын айтып кетейін ратабек айтып өтті неге іі ә, грант ұтпай тұрып өзің тапсырсаң ол справка сұралады грант ұтсаң неге ол справка сұра алмайды себебі сіз грант ә, ұтпай өзім қарее оқимын деп кетіп бара жатырсыз ба демек олар көру керек растана оқуға пұлы бар ма бұл адамның жете ма ертең барып пұлын төлей алмай басқа заттар істеп кетпей ма соны ипатлау үшін сұрайды да ол құжетті оны пұл сізден алып қоймайды олар демек а енді грант ұтсаңыз шарт емес себебі грант өзі ы кореяның өзі сізге төлеп беретін болғаннан кейін сенің пұлың бар ма жоқ па оларға қызық емес ол сол үшін ол справка шарт емес та анықылық кірітіп кетейін дедім енді жаңағы сұраққа жауап беретін болсам тіл үйрену рас тіл үйренбесеңіз қиын бүгінгі күне шетелге кетсеңіз да кетпесеңіз да осы жерде жүрсеңіз да тіл білу талап етілмекте оқуға кіру үшін жұмысқа кіру үшін демек бұлсыз әзір қиын болады әзірден тіл үйреніп баслауды масағат етемін ыыы яғни бұ, жақсы таребі сізге жұмыс істесеңіз үстеме ақылар төлеп береді бүгінгі күнде мен мысалы үшін университетте айлық сақыма қырық процент үстеме ақы аламын болғаны үшін бұл дегені басқа профессорлардан бір ступенька үстін тұрасаң тілді жақсы білсең деген нәрсе да бұл мотивация тіл үйрену үшін мүмкіншілік пайдалану керек яғни yani, ә, сертификатқа тапсырған кезде төлемдеріңді қайтарып береді жақсы бала алсаң боларж да, біздердің мемлекетте бар тек қана басқа мемлекетте жоқ мысалы үшін мен кореяға кетерде алып кеткен болсам ыыы ә, ол уақытта ондай нызам жоқ еді төлемін төледім ешқандай пұл қайтарып берілген жоқ сөйтіп кореядан қайтар уақытта ыыы ойландым сертификаттым енді екі жыл уақыт өтті ғой қайтадан сертификат керек жұмысқа кірн кезде үстеме ақы береді кореяда тапсыру варианты болды и өзбекстанға келіп тапсыру варианты болды да ойлансам кореяда тапсырсам кореяда ол сен іі ә, неше балл алсаң ақшаны қайтарып бермейді өзбекстанға барып тапсырғаны жақсы деп ыыы ә, шешімге келдім себебі ә, бұяққа жаққа келіп жеті балл алсам маған төлеген мысалы екі миллион взнос төлесем тапсырушы оны қайтарып береді жақсы сөйтіпіі ә, сондай имконияттардан ә, пайдаланып дұрыс пайдаландым деп ойлаймын ол сертификатты алғаннан кейін ы айлық үстеме ақы алдым мүмкіншіліктер жүде көп сертификат алғанның мысалы үшін таярлық таярлап табыс тауып тіл үйренсеңіз тек пайда зиян тәребі жоқ үйрену керек енді тілді қайтіп үйрену керек мен көп курсдауамында оқушыларыма айтамын қарақалпақ тілін қайтып үйренгенсіз деген сұрауды беремінені кішкентай бала кезіңізде ата анаңыздан естіп копий қылып үйренгенсіз копий деген копиялап қайталап үйренгенсіз демек тіл үйрену үшін көп естіп соны қайталауға әрекет ету керек көп оқып жазып соны қайталауға әрекет ету керек содан кейін сізде база пайда болады өзі Ө, тіл үйренгенде екі скилл болады ол ilts даярланып жүргендер біледі реcеpтive сkills продаctive skills деп айтылады ресептив деген сіз қабылдап аласыз информацияны демек сіз информацияны қабылдайсыз не арқылы reading and listening оқу һәм есту арқылы қабылдайсыз информацияны одан кейін уже сіздер продакшнға өте аласыз продактив скиллсіңіз іске қоса аласыз өзіңізде ие сат болмай тұрып қалай сіз продюсер қыла аласыз демек Ө, бірінші ресептив скилл арқылы база топлап алу керек адам одан кейін продакшнды бастау керек демек естіп оқып қайталап үйрену керек тілді курс даңаңында демек әрқилы методлардан пайдаланып үйретеміз яғни фокус оқу орайында оқытушылардың көбісі өздері сертификатқа ие университетте мұғалім шетелде оқыған мұғалімдер енді өзіп, оқу ораын сайламастан алдын қызығып үйренуді талап не масахат берген болар едім да оқытып жатырған адам кім өзі демек өзі бірінші нәvбетте сондай сертификаттарға ие ма білімі бар ма соларға қарауды ілтымас қылған болар едім ә, данияржан рахмет ә, сағатам шамаласып қалыпты егер құрметті ә, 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 тыңдаушылар ә, сұрауларыңыз болса чатқа жазың мархабат даниярға беріп қалайық и жауабын алып қалайық біздерге жазылғаныңыз үшін рахмет мінеттармыз сіздердің тыңдап отырған азір так айбек меңлібаев phd оқу бойынша да мағлұмат берсеңіз осы жақта магистратурада оқиман кейінгі жыл үшін phd үшін тапсыра аламан ба диплом ол жаққа жүреді ма ал әлбетте жүреді демек өзімізде магистратураны жұмақлаған сәне дипломысты аласыз Олам тапсол магистраға тапсырғандай процесс болады бірдей тек қана ph ға тапсыру ешқандай парқы жоқ сіз бұяқтағы дипломыңызды дипломыңызды настификат ай ап, не апостилс етесіз яғни перевод таиаасыз іп өзі жаңағы application гайдта не қылу керек екенін айтылған сол істерді әмелге асырсаңыз демек ә, сізді көріп шығады сертификаттарыңыз болса көріп шығады сөйтіп қабылдансаңыз оқи бересіз phd да оқысаңыз жүда жақсы ол жақта енді сол жерде қызық сұрауда ә, мен көпшіліктен диплом жүре деген ол жақтың дипломы бұл жаққа жүре ме бұл жақтың дипломы ол жаққа жүре деген сұраулар пайда болады бұл диплом жүре ма деген сұрау тек еснг мемлекеттерінде ғана бар меніңше себебі сырт елде егер аккредитациядан өткен университет болатын болса ол дипломды Ә, тік тікелей тән алуы керек себебі ол мемлекеттік университет болатын болса мемлекеттік емес университет болатын болса да лицензиясы бар оқытуға и диплом беруге бе. соның үшін ол сырт мемлекеттерде сенің дипломыңды қабылдамаймыма деген нәрсе жоқ тек қана егер басқа тілде оқытатын болса басқа тілде іс жүрітетін болса бұл жерде тек апостиль арқылы оны онытаиа перевод қылып ол басқа тілге мәселен кореяда болса Корея тіліне яки болмасам де англичан тілінде де жазылады өзбек тілінде де жазылады сол үшін еуропа мемлекеттеріне ол апостиль көпшілік мемлекеттерге шарт емес инглис тілінде қабыл етеді корея ингліс тілінде тапсырса болады карея тіліне переводалу шарт емес еке жаңа жақсы нәрсені айттыңыз атабек есіме салыңыз кореяда Қа, мысалы университеттер мемлекеттік һәм жеке болып айтылады университет сайлаған кезіңізде ә, мемлекеттік бірінші нәубетте топ моңдыққа кіре ма кірмей ма бес жүз үш жүз жүздікке кірсе жүде жақсы соған қараң екінші нәубетте ол мемлекеттік па жеке ма соған қара неге жеке ә, мәмінік, ә, жеке университеттер яғни yani, приват юниверситилардың ти сәл қымбатырақ болады мемлекеттілікілер сәл арзанырақ болады сол жағынан жақсы бірақ оқыту жағынан сипатында парк жоқ үкімет тарапынан қолдап қуатланғаннан кейін контрактлар арзанырақ болады да ә, теарнан басқа сұраулар ә, болмайтын болса ә, данияр ә, егер ә, тыңлаушыларымызға, жас студенттерге сырт елде оқуды қалаушілерге ә, сіздің тілектеріңіз так ә, жuda маслahat еткен болар едім қатты әрекет етің шет мемлекеттерге барып оқуға ыы оаарды көруге себебі ә, бүгінгі со ненің рекламасында айтылған бір қалаға саяхат ету бір жақсы кітапты оқумен тең делінген яғни yani, сіздер бір жерге бару арқылы басқа мәдениетті көресіз басқа жасау тәрізін үйренесіз ойлау өрісіңіз кеңейеді ә, демек көп пайдасы бар яғни yani, өмірлік тәжірибеңіз артады да ыыы ләжі болса ол жақта жақсы заттарды үйреніп өзіміздің мемлекетке алып келуге әрекет еттім мысалы үшін мен ол жаққа барғанымда өзім қосымша халықаралық кибер сауда қае оқығаннан кейін демек трейдинг ұсаған инвестиция ұқсаған бизнес ұқсаған жақсы нәрселерді үйреніп келдім бүгінгі күнде өзім өзімнің өміріме енгізіп ватырпын демек сол жақта үйренгенім нәтижесі деп ойлаймын онда ата анама рахмет айтамын қолдап қуатлаған елегееке олар демек оқы оқу оқы қолдап қуаттайды поддержка керек болады жаңа, сіздер енді ата анаңызға дұрыс түсіндіре алуыңыз керек демек ә, жақсы уәделер беруіңіз керек мен оқимын анандай қыламын сендіруіңіз керек олардайым сіздерге сенім пайда болса барын беруге даяр болады да олар демек жақсы тәлерін көрсетіп и соны доказать етіп білуіңіз керек оқып келгеннен кейін сол ә, сөзіңізде тұрып жақсы нәрселерді істеуге әрекет етуіңіз керек оны маслахат берген болар едім так ә, ә, рахмет данияржан толық информация бергеніңіз үшін корея хақында оқу өзіңіздің университет хақында жонбл университет хақында мағлұмат бергеніңіз үшін и жастарға маслахаттар бергеніңіз үшін әлбетте үлкен рахмет міндеттаршылығымды білдіремін осы жерде жастарға тілегім оқың әрекет етің и оны мәселен қандай да бір грантқа тапсырып көруге әрекет етің ол хақында информацияны көруіңіз мүмкін ішіне кіріп сайтқа application қылып көріңі өтпесеңіз басқасына тапсырып көресіз бұл өтпеді деген сөз кейінге имканиет деп қарау керек та соның үшін беру керек оқуларға тапсыратын болсаңыз среере тапсырып көре беру керек к апликейшн қылып көре беру керек ә, бүгінгі мейманымыз данияр дастенов экономика кафедрасының ә, профессор оқытушысы ә, англичан тілінде сабақ өтеді ә, туризм бойынша сабақ береді өзі ә, профессор оқытушы болғаныменен демек, ә, международный демек, ә, сауда бойынша халықаралық сауда бойынша қанеге, һәм ә, гид бойынша қанеге, туризм бойынша қанеге, һәм фокус деген оқу ә, орайы бар шет тілінен англичан япон ә, корейц ә, рус тілдерінен ә, егер ер болатын болса осы стримнің төменіне ссылкаларын адрестерін жазып кетемін бары барып сөйлесіп жазылып сынап көрсеңіз болады өздеріңіз қатыларыңыз үшін рахмет әмеңізге бай бай көріскенше деп қаламын рахмет сау болыңыз сау болыңыз